Ақ үйдің қожайыны Трампқа тағы да оқ атыла жаздады. Құдай сақтап дейміз бе, әлде дәл Трамп бәлкім осыны әдейі ойнатып отыр ма, ол белгісіз. Енді осымен үшінші рет Трамп аман қалды. Білесіздер, оның құлағына да келген оқ болған. Құлағына оқ ата жаздаған еді. Және мен ең бір таңғалғаным, осы жақында ғана Ақ үйдің, жалпы Американың батыстың өз журналистері де жазып жатыр, сол Трампқа ешқандай да шырам қалмаған екен. Яғни оған құлағыма оқ атылды деп сайлау алдында Трамп осылай жасаған еді. Оны көптеген кейіннен журналистер бұл тек қана ойын болды, өйткені әлсіз болып көрінген сайын халық оған жаны ашитынын әрине Трамп өте жақсы біледі. Бәлкім мен сол кезде Трамптың құлағына оқ атылған кезде 2024 жылы дәл сайлау алдында Брюссельде, Бельгияда кітапханада болған едім. Көптеген орталықтағы кітапханаларда бір таң қалғаным, кітапханадағы кітап сөрелері толған Трамптың кітаптары болды. Оған оқ атылғаны, оның өле жаздағаны дәл бүгінде, енді бұл кешкі сағат 8:30-да Ақ үй тілшілерінің Хилтон қонақ үйінде деп жазылады. Осындай кеш өткен сағат 8:30-да, және ең бастапқыда оқ атылған туралы 4 рет оқ атылды деп айтылады. Одан кейін әрине тыныштық орнаған, қорқынышты тыныштық. Одан кейін әрине қауіпсіздік қызметтері Трампты үстелдің астына, бірінші Меланияның бүйтіп үстелдің астына қалай тығылғаны туралы видеолар тарап жатыр, кеуіне қарамай. Одан кейін әрине Трампты ақырын алып шығады. Тікелей оған оқ жақындаған жоқ. Оқ атушы 31 жастағы Томас Саллин деген адам ұсталды. Оған дүйсенбі күні нақты қандай қылмыс бойынша ұсталған туралы көбірек ақпарат айтылады. Енді бірақ әрине ол шабуыл, металл жаңағы іздеуден бәрінен өтіп кеткен, қолында пышағы болған, мылтығы болған деген ақпарат. Қазір оның үйінде, Калифорния штатында орналасқан үйінде әрине өте қатты, өте көп полициялар, құқық қорғау деп айтпаймыз енді біздегі сияқты, құпия қызмет агенттіктері, ФБР бар, солардың бәрі тінту жүргізіп жатқан туралы мәлімет өте көп видеоларда. Және Трамп бұл оқиғаның бәрін енді өзіне қарсы жасаған. Міне мен сондай мықтымын, менің менің дәл қазір қауіпсіздігіме өте қатты қауіп төніп тұр. Тіпті Трамп тілшілерге сұхбат беріп те үлгерді. Осы 3 жылда ең қауіпті мамандық ол менің мамандығым деп айтып үлгерді. Яғни менің ойымша, менің субъективті пікірім бойынша, әрине Трамп мұның бәрін ойнату үшін, саяси ойынға айналдыру үшін, және өзіне жаны ашысын деп халықтың. Өйткені Трамптың қазір Иранға бастаған соғысы аясында көптеген 8 миллионға жуық адам көшелерге қарсы шығып, No Kings деп ұрандатып, яғни патшаларға орын жоқ деп ұрандатып жазғанын менің арнамда да айтқан болатынмын. Қазір енді қарап отырсаң, Европада Трамп, Путин, Лукашенко, Ким Чен Ын диктаторларға сенім артпау керек екенін айтып жатыр. Батыл түрде айтып жатыр. Испания ең бірінші болып Ирандағы қақтығысқа қарсы ақш-қа не аспан, не қаруын бермейтінін батыл айтқан еді. Енді қазір қарап отырсаң, Иран, ақш, Израиль арасындағы соғысты, атысты тоқтата туралы келісім осы жексенбіге дейін бар болған, бірақ соңғы кезде ақш тарапынан елшілер деп айтсақ болатын шығар, ақштың осы Иранмен келіссөзін жалғау тиіс адамдары Пәкістанға, Исламабадқа келе жатқан жерінен бұрылды. Бұл дегеніміз өте қауіпті сигнал. Ары қарай соғысты жалғастыру үшін, Иранмен соғысты жалғастыру үшін Трамп бұны әдейі істеген болуы әбден мүмкін. Сондықтан да енді қазір Иранмен әрі қарай дәл қазір қиын сәтте, көріп тұрсыздар, елшілері Исламабадқа жетпеді ақштың. Сондықтан да Трамп
қаншама тырысып жатырмын, атысты тоқтатып тұру бойынша Иранды көндіруге тырысып жатырмын, Иран тіпті көнді, біз Иранды жеңдік деген сияқты көптеген мәлімет таратқан еді. Иран тарапы бұның бәрін жоққа шығарды. ақш-тың басшысы өтірікші, көп өтірік айтады, бір сағатта 7 рет өтірік айтты деген мәліметтерді тағы жазды. Демек, шынымен де қазір Иран мен ақш-тың арасы өте қатты қайтадан күрделеніп тұр. Ормұз бұғазында 2 блокада, теңіз блокадасы, Америка Иранды теңіз блокадасы, Иран Ормұз блокадасын енгізді. Сондықтан да әрине мұнайдың бағасы тағы аспандай түсетіні ақиқат. Енді Трамп тіпті тілшілерге берген сұхбат кезінде мен мұнайдың бағасы 200-ге дейін баратын болады деп ойлағам. Енді бұның бәрін қарап отырсаң тағы өкінішті жағдай, өйткені мұнай шынымен де баррелі $200 баратын болса, әлемде хаос, экономикалық жаңаға өте күрделі жағдайлар орын алуы әбден мүмкін. Және осы оқ атқан 31 жастағы жігіт мен Трамптың емес, Трамптың шенеуліктеріне оқ аттым деп жауап беріп үлгерген. Яғни жүйеге, Трамптың нақты өзіне емес, жүйеге оқ аттым деп жауап берген екен. Енді ары қарай да мәлімет көбейе түсетіні анық. Дүйсенбіде сот болатын болса, тағы қандай айып тағылады бұл адамға, оны тағы жаза жатармыз. Енді қазір Украина Ресей арасындағы соғысқа, соңғы сәттегі соғыс этаптарына тағы көңіл бөле кететін болсақ, Ресей Украинаны соңғы сағатта болған Украинаға шабуыл салдарынан бейбіт 10 адам қайтыс болды. Мен майдан шебіндегі жаңалықтарды айтып отырған жоқпын. Майдан шебіндегі жаңалықтар ол өте бөлек. Украина тарапының мәліметі бойынша майдан шебінде күніне 1000 орыстың әскері Украина жерінде өліп жатыр. Және осы наурызда 50 мың, жалпы ай сайын Ресей өзінің 50 мың адамнан айырылатын туралы Зеленскийдің өзі де айтты. Қазір Украина Ресейді қатты шабуылдап жатса да, Украина оған Украинада қазір Ресейге жауап беруге шамасы өте көп болып жатыр. Оның ішінде Туапсе қаласы экологиялық катастрофа, экологиялық осында қиын жағдайға тап болған туралы мәлімет тағы өріп жүр. Өз Туапсе қаласының адамдары 1000-ға жуық видеоны таратып жатыр. Оның ішінде жаңағы мұнай өңдеу зауытында, Туапсе қаласындағы өрт болған, портында өрт болған, оны 3 күн сөндіруге тырысқан билік енді ғана сөндіріп бола берген кезде тағы да Украинаның дрондары қалаға, порттарға, зауыттарға шабуыл жасап, және Қара теңіздің жағалауында орналасқан қала болғандықтан әрине теңіздің бәрі мұнайға бөленген, және мұнайлы жаңбыр да жауған, күйе қалыпты мөлшерден көп болған анықталған, және тіпті Туапсе қаласы өте қатты қиын деңгейде тұр деген мәлімет бар. Бірақ бір қызығы, Ресейдің билігі де, сол жердегі жергілікті мэрі де ешқандай да табиғатқа зиян жоқ, ешқандайға адамзатқа зиян жоқ, бәрі қалыпты деп жауап берген. Бұл әрине өте өкінішті, ештеңе де қалыпты емес, өзінің тұрғындары да жылап сықтап жазып жатыр. Ең қызығы, Ресей Украинаға соғыс ашқан кезде соны алаулатып, жалаулатып, көлігімен далаға шығып қатты тойлаған қалалардың бірі Туапсе болатын. Өмірде әділдік бар, өмірде бумеранг бар. Қалай қатты тойлап қуанса, қазір Туапсе қаласы солай қатты жылап жатқан жайы бар. Өйткені балалардың қолына химиялық жаңағы ажок деп айтамыз, сондай жағдай болып жатқан жайы бар. Яғни онкологиялық үлкен ірі аурулар да осындай мұнай далаға төгілген кезде болады, өйткені оның бәрі ауаға тарайды. Оның ішінде жаңағы химиялық қоспалардың ауаға таралуы өте қатты зиян. Және ең өкініштісі деп айтатын болсақ, Туапсе қаласының көптеген тұрғындары Украинаның нацистері деп қарғап сілеп жатыр. Шын мәнінде, егер де Путин Украинаға қарсы 5 жыл бұрын соғысты ашпаған болса, мұның бәрі болмайтын еді. Бірақ сонша
соншалықты, миларының уланғаны соншалық, мұның бәрі шынымен де Украина кінәлі деп ойлайды. Украина қандай қатыгез жауыз деп ойлайды. Адамдарын қарғап сілейді. Яғни Ресейдің тұрғындары бойынша олар сверх ұлы держава, оларды ешкім көре алмайды, олардың табиғаты мықты. Бірақ шын мәнінде бұның бәрі соғыс құмар Путиннің тікелей жауапкершілігіне жүктелген, тікелей оның кінәсі. Қазір ол бір жеті болды, туапсыды осындай қайғы қасірет болып жатса да, шығып, халқының алдына шығып, ешқандай да жауап берген жоқ. Ол интернет әрі қарай өшіре беретінін айтты, өйткені террористер, баяғы сол ешкімге белгісіз террористер, тағы да террористер шабуыл жасауы мүмкін екені айтылып, яғни өзі және жанындағылары бай бағлан соғыстың ақшасына әрі қарай шомыла беретін болады, ал туапсе сияқты қарапайым халық әрине тікелей зардабын көре беретін болады. Және бұл ретте Зеленский қазір әлемді аралап жүр. Оның ішінде мен сіздерге айтқам Сауд Арабиясына барды, және Европаның қалаларын аралап біткеннен кейін Сауд Арабиясына көбінесе қазір сол жақтарда жүр. Неге? Өйткені Сауд Арабиясы Ресеймен келіссөз жүргізуге қауқарлы, 195-те 195 жаңағы тұтқындар алмасты. Бұл осы жақында ғана 24-25 осы сәуірде болған дейікші. Және көптеген адамды алмасты. Бүгін қанша? 24-25-де болған, яғни 2 күн бұрын болған. Яғни одан кейін Сауд Арабиясымен осы тұтқындарды алмасу жөнінде Зеленский жақсы нәтиже көрсетіп жүр деп айтуға болады. Енді Европаға қарағанда осы таяу шығыстағы елдер бәлкім осы соғысты тоқтатуға тікелей көмектесуі мүмкін. Бірақ өз елінде, өз жерінде соғыс болып жатыр, олар қалай көмектеседі, ол белгісіз. Бірақ әрине Зеленский қазір әлемді аралап жүргені сондықтан, және Европаның қорғанысы өте әлсіз екенін Зеленский өте жақсы біледі. Өйткені зымыран шығару, дрон шығаруда да Европа қазір өте қатты жақсы оны жолға қоймаған. Сондықтан ақшасы бар, мүмкіндігі бар. Әрине Дубай, Сауд Арабиясындағы мүмкін Зеленскийге шынымен көмектесуі мүмкін. Өйткені олар орыстармен де керемет тіл табысып жүрген ел ғой енді. Өйткені көптеген бай бағландар да Сауд Арабиясында жүргені анық. Мұның бәрін біз көре жатармыз. Қалай болатын, дәл қазір Европаның ең үлкен көмегі әрине Украинаға 90 миллиард евроны беретін болды. Сонымен қалай ойлайсыздар, Трампқа кім оқ, не үшін атты? Тағы да ол саяси жарнама ма? Қалай ойлайсыздар? Не айтып жатыр Қазақстанда? Пікірлеріңізді қалдырыңыздар, арнама жазылыңыздар. Сол арқылы қазақ тілді, ана тілді ақпараттың алға жылжуына септігіңіз тигізесіздер. Ал мен келесі кездескенше деймін.